Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Ақылды әйел күйеуінің ойнап айтқанын ойлап талдайды. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Әйел өлсе үйің кетеді, басыңнан күйің кетеді. Әйелдің күші жоқ, айласы көп. Жақсы әйел белгісі былғары қылар теріні. Екі әйелдің басы қосылса, үшінші әйелдің соры. Әйелі азған елдің ертеңі жоқ. Анаң жақсы, қызың жақсы, әйеліңе не болған? Дүниедегі ең сүйкімді адам сұлу да парасатты әйел, ал дүниедегі ең қорқынышты адам ұятсыз сайқал әйел. Әйелсіз үй, жарықсыз дүние. Ақылды әйел өз шаңырағының бақыты, парасатты әйел тұтас ұлттың бақыты. Тымырайып немесе мөлиіп тұрған әйелдерден қорқу керек, себебі ондай әйелдерден әйелдердің өздері де қорқады. Әйелді сүйсең пір тұр, сүймесең жайына қалдыр. Ешкісі семіз қойы арық мал сорлысы, әйелі семіз ері арық ел сорлысы. Мен үшін қиын соғыс, әйеліммен соғыс. Ескендір Зұлқарнайын. Жер бетіндегі ең нәзік дүние әйелдің махаббаты. Бір қателік, қату қабақ, жағымсыз сөз сезімнің көкке ұшқаны. Үй үшін жаман әйел тұмандатар, домалап әрбір жерде құмандатар. Тазалық бұл әйелде болмаған соң, күнәға жігіт адам сонда батар. Әйел асқақтаса жылайды, еркек асқақтаса құлайды. Мінсіз күйеу, мінсіз әйелім бар деп есептейтін еркек. Жақсы жігіт ел жұртының қаласындай, жақсы әйел күллі әлемнің анасындай. Әйелге әмірін жүргізе алған елді де басқарады. Табиғат әйелге былай дейді: қолыңнан келсе сұлу бол, қаласаң дана бол, ал саналы да ақылды болуға міндеттісің. Мәдениеттілігің әйеліңе қалай қарайтыныңмен өлшенеді. Әйел ердің тәңірі, жарата да алады, сүйдіре де алады, күйдіре де алады. Кінәлау бұл әйел дұрыс болмаған кезінде өзін ақтау тәсілі. Әйелдер ақылмен емес, жүрекпен пікір таласады. Ер мен әйел тамақ жейтін қос таяқша секілді, екеуі бірлескенде ғана отбасын бақытқа бөлейді. Бірінші әйел шекер, екінші әйел бекер. Мал бәйбішенікі, бай тоқалдікі. Күндестің көрген күні құрысын. Еркек құмар әйел ерге жарымас. Жаман әйел өлсе, төсек жаңғырады, жақсы әйел өлсе, бас қаңғырады. Еркек көп болса, отын көп, әйел көп болса, су жоқ. Заман бұзыларда әуелі әйел бұзылады. Әйелі ашуланса, екі көзіне әлі келеді. Әйелді бастан, баланы жастан. Әйел өз қылығын білмей, еркегіне өкпелейді. Алтын әйел асқа барса, әрқайсысы өз мұңын айтар. Екі қатынның баласы, екі рулы ел. Ұсқынсыз әйел болмайды, еріншек әйел болады. Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Не іске де әйел араласса, бәрі жаяқсы аяқталатынына сенімдімін. Әйел әлемді басқаратынын түсіндім. Әйел шынымен жылап алса, ажарланып кетеді. Асыл әйел әрі еркек, әрі қатын. Әйелінен сескенген ауылдасына шай іш демейді. Ине жібі бар әйелдің үсті басы жыртылмайды. Жаман әйелдің мінезі қиық келер, мінезі сұйық келер. Жақсы әйелдің қолы ұзын, жаман әйелдің тілі ұзын. Әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Жақсы таз басын жасырмайды, жақсы әйел асын жасырмайды. Әйел үйдің қазығы. Еркек бас, әйел мойын. Сұлу әйелдің күйеуі қарауыл. Жетесіз әйел ер қадірін білмес. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Әйел ашуланса, қазан қайнатар. Әйел бастаған көш оңбас. Жақсы әйел жарты иманың. Қос әйелді үйдің шаңы тізеден. Әйел жалған айтпайды, жаңылыс естиді. Жаман әйелдің тілі ащы. Әйел адам еріне мына үш нәрсені айтпауы керек: ерінің тапқанын, ерінің туысын, ерінің мал-мүлкін. Әкесінің ақшасына үйленген әйелінің қадірін білмейді.